Марат аға, бала күндеріңізде нені армандадыңыз? Жалпы кішкентай кезінде арман көп қой. Бірақ негізгі менің бала шағымдағы кездегі арманым сол кездегі мысалы әкем ерте бір жасында әкемді көрген емеспін, әкем бір жасында өмірден озды дағы анамның тәрбиесінде қалдық. Ондағы үш ағайын, екі қыз болатын, және әжем жеті адам болып анамыздың бойында қалдық. Әрине қиыншылық көріп анамыз сол кезден бастап. Менің арманым сол қазір көрген кезде мына әсіресе шәкірттермен бірге келіп жатқан, әкесімен келіп жатады балалар. Балаларын маңдайынан сипап айналап жатады ғой сол кезде мен. Әттең-ай менің әкем де осылай сипалап өтпеді ғой. Көрмей кеттім дедім де, жалпы ол кісі мені бір жасында көтеріп жүреді екен, еш жерден қалдырмай соның өзінде сол бір арман болып, әлі күнге дейін сол арман болып қалды. Естуімше, сіз үнді киноларын жақсы көресіз, сол рас па? Біздің ауылда клуб болатын. Сол ауылға клубта көбінесе үнді фильм келген кезде көбісі жаңағы сыймай кетеді. Біреу жағы есіктен кіргісі келеді, есік болмаса терезеден сығалап көргісі келіп жатады, екі рет, үш рет келіп ататындар бар. Бірақ сол көре алмай қалған жас балаларды әжем айтады екен. Әй, сендер көре алмасаңдар, ана Маратқа барыңдар, Марат айтып береді сендерге деп. Содан мен жағы кішкентай кезімде үш рет фильмде болсын мысалы Бродяга деген сол кездегі Раджа Капурдың бірнеше фильмдерін көрген кезде екі рет көргеннен кейін жаттап аламын. Абараму аа деп болмаса Мераджута эй Жапан эй Пілінг Инглистан Сарпеляле Пируси Ирбетилки Хиндистан деп. Үнді фильмдерінен бөлек, бала Мараттың тағдырына тікелей әсер еткен тағы бір жайт бар. Марқұм болып кеткен әкесінің алақанын аңсап жүргенде, ол бір күні ойда жоқта, тағдырдың тосын сыйына тап болады. Балалық шағыңызда өміріңізге әсерін тигізген оқиға болды ма? Өмірім, өнерімнің өрнегі дейміз ғой, соған себеп болған Шәмші Қалдаяқов. Екінші сыныпта оқып жүрген кезімде ән айтып, үлкен сахнада сол мектепте ғой, сол мектепте жүрген кезімізде арнайы Шәмші Қалдаяқов ағамыз келеді кездесуге деген кезде, сонда мен Шәмші ағамыздың ана туралы әнін жақсы көреді. Неге екен білмеймін, жүрегім сондай жақын болды. Әлемнің жарығын сыйладың сен маған деп. Сонда екінші сыныпта оқитын баламыз ғой, 7-8-де. Сонда тұрып үлкен мәдениет клубта жаңағы аудандық, ауылдық мәдениет клубта жаңағы сөйлемді айтқан кезімде Шәмші ағамыз келіп маған галстук тағып, сол кезде өзінің батасын берген еді. Ол бата әлі есімнен кетпейді. Сондағы бергені осындай ауылдан шыққан, қалада емес, ауданда емес, ауылда тұратын, шалғайда тұратын қарадомалақ талантты балалардың өнер мектебін ашу арманы деп келеді. Ал жалпы мен енді сол кезден бастап Шәмші ағамыздың әндерінен өстік, өндік, мысалы бір нәрсе себеп болады ғой. Сол кісінің әндеріме менікі де түйделес бәлен жылдан кейін ана туралы ән, мынау әке туралы әнім шықты. Сондықтан мен ойлаймын, сол кісі туралы ән жазып, әке арманы туралы. Жапырағын жайған бәйтерек, тереңге тартқан тамырын, сезбеппін әке ертерек жанының ыстық жалынын. Сіз тағы да қарап тұрсаңыз, сол кездегі мен әкемнің егіп кеткен сол үйде 9 бәйтерек болған екен. Сол кезде өзі егіп кеткен. Содан қазіргі күні бірақ бәйтерек тұр. Сол бәйтерекпен менің қазіргі осы Астанадағы орталығымның алдында еккен бәйтерекпен бір үлкен байланыс бар сияқты. Бұл да бір тылсым дүние әрине. Әлі күнге дейін есімде бізде металлург мәдениет сарайы болатын Шымкентте. Сонда Ливарный Владимир Алексеевич деген арнайы 25 жастағы жігіт, белорус, сол гитарадан сабақ беретін. Соған қатысып жүретін. 10 сом төлеп, 4 ай оқудымдағы, 5 айда семьялық жағдаймен жағдайым болмай, сосын келіп айттым. Дядя Владимир, я, наверное, біз мен енді бұдан кейін оқи алмайтын шығармын. Жанұяма байланысты, қазір анам ғана жұмыс істейді. Біз жаспыз әлі. Осындай жағдайын түсіріндіргендегі олың айтқан сөзі. Әлі есімнен кетпейді. Марат, сен осы ішіндегі, шәкірттерім ішіндегі таланттардың ерекшелік талант баласын, шәкіртімсін. Сен мынау қалған 5 айда тегін оқысан болады. Өткені мен 5 айдан кейін Беларусияға кетіп бара жатырмын, үйленемін. Жақында сондықтан да саған бұл үлкен сый болсын деп Son 5 ayda okup onun notlarını öğrenip gitarada kadimgidey müzikant bulup oynay başladı. Сондаяқ Мейрамбек Беспаевты танымал еткен алғашқы махаббат әні Марат Умаровтың алғашқы әндерінің бірі еді. Алғашқы махаббат жүректі тербей. Бір сөзбен айтқанда Марат Умаровтың шығармашылығы шарықтап тұрды. Тек кейінен оның есіміне, оның репертуарына ұмытылмастай қара күйі шағылды. Тыңдармандарының бірі бұл жағдайды естіп, сене алмай жатса, ал енді біреулері отқамай қойып, сәскердің өмірінен сенсация жасауға тырысты. Өнерде жүргеннен әртүрлі жағдайлар болады ғой. Бірақ мен ойлаймын, бұл да бір Алланың сынағы шығар. Астанаға көшер кезде 2001 жылдары сол арнайы Астанадан бір газеттен Марат Омаров деген Федотова болу керек, енді ол да қателіктен кетті ма, басқа біреу, Мұрат Омаровтың басқа бір музыкант жігіттің есіртке алып жүріп бір жерде ұсталып деп соны Марат деп кеткеннен кейін халық бүкіл гүлілдете қалды. Содан мен әсіресе мына туған-туысқандарым, соншама жанашыр бауырларым, өнердегі жанашыр бауырларым қайта-қайта хабарласып Марат жаным. Мынау не сұмдық, не қандай жағдай, сен қатынасын жоқ қой, қалай деп. Сондықтан ойлаймын енді, жаңа айтқандай Алланың бір сынағы шығар, сүйген қолын сынайды дегендей, одан да өтіп сол енді мысалы сол кездегі ешкімге реніш жоқ, ол дәуірден де өту керек болды қиыншылықтардан да. Алайда әлде біреулердің жіберген қателігі әншінің өміріне әсер етпей қоймады. Осынан кейін Марат Омаровтың шығармашылығы аздап тоқырай бастады. Оның үстіне қанқу сөзден қажыды ма, әнші елден кетіп қалды. Одан кейінгі мынау Сұлтан Бейбарыс бабамыздың әнімен Египетке барып. Бейбарыс әнімен деп бүкіл жағы арабтардың. Сол кезде мені арабтар Алжир, ол кезде енді жақсы тұғын жағдай. Алжир, Ливан, Ливия, Марокко. Қаларының бүкіл сөз жақа, Сұлтан Бейбарыс әнімен арабша, яғни турне жасайық деген ұсыныстар. Анамның айтқаны бар, әлі күнге дейін. Балам алып, мен қартайып бара жатырмын, елге қайтқаным дұрыс болады деп. Сол елге қайтқанымыз дұрыс болды. Арнайы елбасының шаңырағы бұйырып Астанадан. Арман қала Астана деген әнмен Астанаға қарай көштік. Арман қала Астана осы Азия дауысында үлкен бір дәрежелі абыройлы атақ алып, өзіңіз білесіз. Сол кезде Астанаға көшкен кезімде мен вообще елге деген, өзім отаныма деген, қалама деген, Астана қаласына, жалпы туған жерге деген махаббатым одан сайын кеңінен ашылып патриоттық әндерім шыға бастады. Кейін Астанаға қайта оралған Марат Омаров басқалада сәзгерлікпен қатар шәкір тәрбиелеуді де мықтап қолға алды. Осында халықаралық өнер орталығын ашты. Ал оқушылары түрлі байқаулардан жүлделі орындар ала бастады. Соның бірі жас әнші Еркеш Хасеннің ресейлік ән додасындағы жеңісі ол үшін ерекше болды. Марат аға, оқушыларыңыздың кезекті жеңісінен кейін сіз қандай күйде боласыз? Еркештің, бұлай қарасаңыз, анасы ерте өмірден озған. Оны да тағдыр сол әкесінің қолында, әкесі жанұясымен басқа, бірақ дегенмен де Еркештің сол кездегі үлкенге сыйластығы, ата-анаға деген махаббаты, әсіресе Марат аға сізде әкесі үстіңіз ғой деп былай өзіме жақындатып, сондай бір өзім не екен білмей, сондай бір өзіме жақындата бастадым да, өз баламдай Еркешті қолдай бастадым. Соға Алла сәтін беріп, жартылай финалға барып, Зидила Бәтерева ағамыздың өлеңін айтып, Абыр-абыр ұрсымен бірге шығып, ол да абыр-абыр ұрсымен шығар кезде, келер кезде, ол қорқып ергесі, жүріп келеді Марат аға, ойпа абыр-абыр ұрсымен келе жатыр, қалай барам, қалай сөйлесем, айтыңызшы, не қылыңызшы, келіңізші, кетпеңізші деп. Ол да біз сияқты адам. Еркеш, сен бүкіл қазақ елінің атынан келіп отырсың. Сенің артында қанша ел тұр. Сен мына додаға келіп отырсың. Додаға келу оңай емес. Барлық мүмкіншілігіңді көрсету нағыз қазір сәті түсіп тұр. Осы даңқ сәтінде сен көрсетуің керек. Сен өзіңді емес, бүкіл елдің атына шығып тұрғанда екен. Шыққан кезде бүкіл халық тұрып кетті ғой ана жерде. Әсіресе Шукшина ол кісі көзіне жас алып, Масликов сөйлерде отырғандар бәрі үлкен баға беріп, Еркешті сөйтіп финалда 3-ші орын алды. Бұл үлкен дәреже болды. 3-ші орын алып, бұл сол менің осы Астанадағы талант өнер орталығының ең алғашы қарлығашы болып, осы Еркеш Хасен бүкіл деңгейдегі, әлемдегі деңгейдегі бір үлкен жетістіктер. 1998 жылы өзіңіз білесіз, Зарина қызымыздың бір жақсы, бір сольный концерті болып, одан кейін жол апатына ұшырап, біраз науқастанып қалғанда, соны қиыншылықтар болды. Одан кейін тіл көз басқа нәрсе дегендей, сондықтан да мен сол қыздарыма бір әкелік махаббат берсем деген. Кезінде өзі әке махаббатына сусап өскен Марат Омаров осылай, балаларына барынша қамқор. Ал кіші қызы Бип Мариамның болашағына аландаған әнші, перзентін өнер жолынан аулақ қылып өсереді. Бірақ тағдырға қарсы тұра алмады. Бармай-ақ қойса екен. Осы жалпы өмірде бір өз орнын табатын шығар еді деп. Сөйтіп жүрген кезде оның маған кездейсоқ бір күні келіп, папа, мына әнді тыңдайшы, мен дауысым теңгізді. Мариша дейміз енді, Бип Мариям бар. Астанаға барғанда жанды дауысты айтатын жастардың бәрін жинап, конкурс өткізетін. Солардың бәрі көп енді шынында. Сен онда 6 жастасың ғой, әлі барып куклаңды ойнасайшы, Мариша, саған маған неғма, мына уақытымды алма деп ұрсып жібереді. Сол кезде бір күні бір аптадан кейін келіп, бір әншейім болады, сол келіп. Марат аға, мына әнді тыңдап көріңізші деп, жақсы настроен дедім, сондай бір жақсы көңіл күйде отырғанбыз. Сонда келіп жаңағы Бип Мариямның кассетасын қояды ғой, дискіні. Оны білмеймін мен ол кезде. Қарасам, әй, мына қыз кішкентай қыз ғой, қанша жаста? 6 жаста. Бұл не ағылшынша айтып отыр ғой. Бұл қандай ол, қай өкіл бедеп қарап тұрып. Марат аға, танымадыңыз ба? Жоқ, бұл сіздің қызыңыз ғой айтып отқан дейді. Мен ойлайып, ой, қаяқтан ол ағылшынша айтып жатыр ма? Шақырып алып айтып, сен Бип Мариям, не істеп жүрсің сен? Мынау ән айтып жүру кесің сен. Сен шынымен әнші болып, бұлай неғылың келе ма? Қалай, сен ағылшынша қаяқтан үйреніп жүрсің? Қала арасындағы бір конкурстарға қатысасың ба? Ауыл сияқты енді, біз өлі ойладым дейді, кішкенеде болғаннан кейін осында қалада, Алматыда, Астана күндері болады, соған бір қатысатын шығарсың, енді арманың не, соны айтшы маған деген кезде. Тұрды да маған бір қаратты, әке деді. Мен сол кезде жаңа әлемді карта болған, үйдің қасында, үйде тұрған. Сонда мен тек қана бір айналдықтағы мына жаққа баруым керек, Лос-Анджелес, штат Калифорнияда. Екі басымды бұлайынан ұстаға бұр, сен Бип Мариям не айтып тұрсың дедім ғой, бірден. Мүмкіндік жоқ ол. Түркиядағы жұмысыны жайлы айтып беріңізші? Енді бір жыл болды, әзір Түркияда, арнайы Анталияда, қызымыз сонда оқып, сол жерде достық және мәдени ынтымақтастық қоғамдаштық. Онда Қазақстан мен Түркия, жалпы Евразия бойынша ашылды. Сонда арнайы Анталияда бірнеше қазақтар жүрген. Әсіресе мен бұлай қарасаңыз, сол жердегі шашырап жүрген қазақтар, енді 3000-дай қазақ бар екен. Оның ішінде жарты-жартысы студенттер. Енді өзіңіз қараңызшы, елден басқа жақта, жат елде жүрген қазақ бауырларымыз, студенттеріміз, қарындастарымыз мен бауырларымыз сол жерде жүр, аңсайды, елді аңсайды, ата-анасын аңсайды. Сол кезде қоғам құрып, сол жерде шай ішіп, сұхбаттасқанға не жетсін дейді. Сонда түріктің дөнерін жегенше, қазақтың шайын ішіп, солар келіп мұңын шағады, жақсылығын айтады. Сөйтіп бір шынымен айтсақ, шашырап жүрген қазақтардың басын біріктіріп, қоғам аштық. Оны қазір арнайы істеп жатқан адамымыз бар сол жерде. өнерден, ұстаздықтан бөлек үстел теннисімен үздіксіз, бала күнінен бері шұғылданып келе жатқан Марат Умаров тіпті осы ойынға арнап арнайы ән-үрән да шығарған. Тығыз жұмыс кестесіне қарамастан ол өзінің сүйікті спорт түріне уақыт тауып, үстел теннисінің алаңында бәрін ұмытып, сергіп демалады. Білесің, Майя, спорт әрқашанда өнерге жақын. Себебі спортта салауатты өмір салтына байланысты. Мынау спорт әрқашанда көмектеседі. Әсіресе мынау концерттен кейін демалған кезде ертеңіне келіп міндетті түрде спортқа келіп, аяқтың қимылы, қолдың қимылы, реакция, өзіңе контроль алу үшін көзге де жақсы. Мынау миға да жақсы. Әртүрлі салада жұмыс істейтін осы үстел теннисі. Енді болашақта Астанада заманауи бағыттағы музыкалық колледж ашқысы келеді. Әлемдегі үздік оқу орындарының тәжірибесімен танысып жүрген ол осылайша қазақ жастарын халықаралық деңгейге көтеруді діттеп отыр. Отанды сүйдеген осы болса керек. Сүлі сөзімен емес, нақты ісімен небір биіктерді бағындырып жүрген ол қазақ елінің келешегі кемел боларына сенімді. Майя, мынау сіздің бағдарламаңыз әрбір өнерпазға үлкен қымбат, себебі әрбір өнерпаздың жан сырын ашу бұл әркімнің қолынан келе бермейді. Саған сәттілік тілеймін. Жан сырым әрбір қазақтың осы өнерде жүрген азаматтарының өмірде де солардың сырын ашып, өз орындарын, өз жолын табуына үлкен себепкер. Рахмет Марат аға, мен де сіздің шығармашылығыңызға табыс тілеймін.